Арыстаным менің. Жаным, ботақаным, жұлдызым, ақылдым. Ботақаным, жаным. Тағы? Балапаным, бот. Балапан, тек қана балапан. Жаным, күнім. Алапаным, ботам, құлыным. Сосын болды. Жаным сол. Балапаным. Балапаным менің, алтыным менің, құлыншағым менің. Балапаным. Болды ма? Жаным, айналайын, ботақаным, алтыным, қызым, құлыншағым, балапаным, балапаным, жаным, ұлыным, жаным, күнім, айым, балапаным. Сен жұлдыз сияқты жарқырайсың, саған нұр шашып тұрады. Жаным, ботақаным, құшақаным деп еркелетеді. Құлыншағым. Тағы? Болды. Жаным, күнім, жүрегім, айым, жұлдызым. Құлыным, жарайсың, өте жақсы. Үш. 100 рет. Бір. Бес. 3 рет. 5 рет. 5 рет. 100. 3 рет. 10 рет. 6 рет. 1 рет. 1 рет. Ой. 10 рет. 5 рет. 20 рет. 11. Маңнан түрім, шашым, денем, көзім. Шағым ұқсамайды. Мұрнына, көзіне, шашына. Ұқсамайды. Ешқай жері ұқсамайды. Жоқ. Ешқай жері. Көзім ұқсайды. Сосын мұрным ұқсайды. Ұқсамайды үстіме. Бетім, мұрын, көзім, болды. Шашы, көзі, бойы, көзіме, аузым, шашы, көзім, шашым, кірпігім, көзім, қабығым, көздерім, сырғаларым. Көп ұрыспайды. Кішкене ұрысып. Сіз айтпайды, көңілі кетеді. Көп ұрыспайды. Жымсиды. Енді осыдан басқаша, осыдан енді ұрыс. Жын берсе, аямаймын дейді. Папам екеумізді қосып ұрып жіберемін дейді. Иттің баласы дейді. И шошаңдаған бәле дейді. Сендер үйді жинамайсыңдар. Сендер алты баласыңдар. Неге жинамай жүрсіңдер? Иттің баласы дейді. Қазір ондай дәресің дейді. Біздің үйді неге жинамайсыңдар, ат қора болып кетті ғой дейді. Үйді шашпаңдар, үйді жинаңдар, қоқыс қылмаңдар, ойыншықты жинаңдар, үй тап-таза болсын. Шаштарыңды жуамын дейді. Үйді жинаңдар. Ақымақ, сен жаман баласың. Үйді жина, мен жинай, сендер шашасыңдар. Қатты ұрсып. Үйді жинасаңдаршы деп не айғайлап бастады кішкене. Үйді жинамайсыңдар, мен жинап қояйын, неге шашасыңдар? Үйден шық, шашың жылам. Сен жаман, жандарыңды шығарады. Лақтырды. Үйді жинаңдар деп қатты айқайлап ұрысады. Тез отырыңдар, қазір аяқтарыңды сындырамын. Тез үйді жинаңдар, быт-шыттарыңды шығарамын. Жандарыңды шығарамын, быт-шыттарыңды шығарамын. Дін жағандар дейді. Үйді жинаңдар, қатты ашуланбайды. Мен қалай айтамын оны? Айта алмаймын, ол жаман сөз. Боқтағым келмейді. Ай, сендер тағы осыны істей бересіңдер ма? Үйді мен жинаймын ба, сендер жинайсыңдар ма? Үйлер біздің үй емес, мал қора дейді. Жіңішке, шашы ұзын, кожасы ақ, көзі оның қоңыр, кірпігі оның үлкен, өйткені ол деген кірпік істетіп алған. Мейірімді, мінезі жақсы, шашы қысқа, көзі қара, әдемі киінеді, бойы ұзын, мейірімді. Анам өте жақсы. Мен анамды жақсы көремін. Ол өте жақсы адам. Мінезі сүйкімді. Жақсы, қатаң. Түрі әдемі, кішкентай. Түрі әдемі, мінезі жақсы. Мамам шашы қысқа, боялған, әдемі. Ең жақсы. Жақсы адам. Мейірімді адам. Шашы үлкен, краскамен бояған, қоңыр. Ал көздесі үлкен, кішкене. Ақ қаптасы түйтай. Бойы үлкен, жұмсақ. Шашы қысқа, 42-де, сипалы, мейірімді, көңілді, дана адам. Мен сабақтан 5 алып келдім, анам сыйлықты берсем, грамота алсам, медаль алсам, сурет салып берсем болады, сыйлық берсем болады. Күлдірем, күлкілі заттар айтамын. Сабақтан 5 алғанда, бірінші болғанда, сабақтан өте мықты болған. Күлкілі сөйлеп. Баланы қарағанда, үйді жинағанда, ыдыс жуғанда, шық жинағанда қуанамын. Құшақтап, медаль алғанда. Сүйіп, марапаттар алып, бірінші орын алғанда, даланы жинап қойғанда, үйді жинап қойғанда. Медаль алғанда. Жақсы көремін. Грамота алғанда, диплом алғанда, 5 алғанда. Мен 5 алғанда, бірінші орын алғанда, үшінші орын, екінші орын алғанда, мен медаль алғанда, кубок алғанда қуанады. Жақсы нәрсе, баға алғанда, көмектескенде қуанады. Сыйлық сыйлағанда қатты қуанады. Анам боянады, киім киеді, крем жағады, ұйықтағанда крем жағады, тұрғанда өз-өзі қонаққа кетіп қалады. Жұмыс істеп. Әдемі көйлектерін киеді, шаштарын әдемі қылып жинап алады. Ол деген боянады, әдемі заттарын киеді, өзіне крем, сосын тон жағады, көзін бояйды, сосын ернін бояйды, кірпігін бояйды. Негізінде анам деген өзін ойламайды, бірақ біз жеті баламыз. Мен сізді жақсы көремін. Мен сіздің ренжігеніңізді қаламаймын, ашуланғаныңызды қаламаймын. Сіздің көңіліңіз түспесін. Әрқашанда сізге нұр шашып тұрсын. Оны мен жақсы көремін. Сіз жақсысыз, анасың. Мен сізді қатты жақсы көремін. Ауырмаңыз и басыңыз ауырмасын, ешкім сізді ұрмасын. Анам ауырма, денсаулығың жақсы болсын. Осы өмір өте өте тез өтпесін, асықпай өтсін. Ешқашан ауырмасын. Анам, мен сені өте қатты жақсы көремін. Рахмет мені туған үшін. Рахмет туған үшін. Мен сізді жақсы көремін. Анам, мен сізді жақсы көремін. Сіз өте жақсы адамсыз. Көп туған үшін рахмет. Сіз бізге тамақ пісіріп бересіз, киім сатып бересіз. Бізге тамақтарды өте күшті әзірлеп бересіз. Сол үшін сізге рахмет айтамын. Ана, мен сені жақсы көремін. Мен сізге тілегім, өміріңіз ұзақ болсын, ауырмаңыз. Қасымда жүре беріңіз. Әрдайым күлімдеп жүріңіз. Ана ал, анам, ауырмаңыз, ауырмай жүріңіз. Менің қасымызда жүріңіз. Мүлкіңіз түспесін. Мен сізді қатты жақсы көремін. Анашым, мен сізді қатты жақсы көремін. Денсаулығыңыз жақсы болсын. Ауырмаңыз. Мама, мен сені жақсы көремін. Сен ауырмасын. Мама, өмір ұзақ, өмір жасыңыз ұзақ болсын, ауырмаңыз. Үнемі көріп жүріңіз. Мен сізді жақсы көремін. Мама, мен сізге рахмет айтамын. Тамақтарыңыз күшті болған. Бар уақытыңға рахмет. Анам әрқашанда аман болсын. Анам күліп жүре берсін, көп жасасын. Мен сізді қатты жақсы көремін. Сіздің тамағыңыз өте дәмді. Сізді мен өте қатты жақсы көремін. Мен сізді жақсы көремін. Өмір жасыңыз ұзақ болсын. Сізге, балаңызға рахмет. Ана, ауырма, ұзақ өмір болсын. Сені қатты қатты жақсы көремін. Рахмет саған, ана, мені тудың. Рахмет саған, мені қорғап жүрсің. Мамам, ешқашан ауырма. Ешкім сені ұрмасын. Анашым, рахмет мені туғанына, рахмет. Бізге күнде күнде зат аласың. Өзіңе киім ала алмайсың, бізге киім аласың. Анам ауырмасын, басы ауырмасын. Анам деген әрқашанда ортамызда жүрсін. Мен анамды қап қатты жақсы көремін. Анам ауырмасын, басы ауырмасын, ешкім ауырмасын. Сен ауырма, жасып кет. Сен аман бол. Мен сені қорғаймын. Мен сені жақсы көремін. Анам ауырмасын, әдемі болсын, денсаулығы мықты болсын. Мен сені жақсы көремін. Сіз ауырмаңыз. Сіз әдемісіз, сыпайысыз, сүйкімдісіз. Мен сізді жақсы көремін.